Менің есім Эрко Савьяра, мен мұғаліммін. Ол университетінде Финляндияда. Мен әртүрлі іс-шараларда STEM-ге байланысты жұмыс жасағанмын. Сіздерге қысқаша айтып өтейін, өзімнің жұмысым бойынша не жасайтынымды. Біз PowerPoint презентацияны бірге жасаған болатынбыз. Өзімнің профессоріммен Райма Сала. Қазір маған сіздермен осы презентацияны бөлісуге рұқсат етіңіздер. Мен түсінгенде STEM бұл практика мен тәжірибе, және де мұнда топтық жұмыстың, командалық жұмыстың да маңызы бар. Себебі 21-ші ғасырдың дағдысы топтық, яғни командалық жұмыспен өте тығыз байланысты. Сіздерге сіздердің өздеріңіздің өмірлеріңізге енгізу керексіздер ғылымды, және шығармашыл болу да өте маңызды. Ұлы ғалымдар өздеріңіз байқасаңыздар, тарихтан көрсеңіздер, олар өте шығармашыл адамдар болған. Және де бұл тек қана әртіске, әншіге байланысты емес, бұл жазушыға байланысты емес, бұл жалпы ғалымдарға да байланысты айтылған нәрсе. Сонымен қатар ақысын алу деген сияқты, яғни ақысын беру керек, мұғалімдерге өз ақысын беру керек, оларға ешқандай мақтау мадақтаусыз олар жұмысын жасай алмайды. Мен өзім айтқандай, бұл өте көңілді жұмыс, және де уақытты көңілді өткізген ол дұрыс. Уақытты жақсы өткізу, ол жұмыс барысында уақытты жақсы өткізу, бұл қалыпты жағдай. Яғни жұмыс барысында өзің содан жұмысынан ләззат алып, уақытты көңілді өткізу маңызды. Біз өзіміздің мұғалімдерімізге жұмыс барысында өз жұмысына ләззат алуға рұқсат етуіміз керек. Менде мұнда бірнеше кейстар бар. Мен оларды сіздерге тезірек көрсетуге тырысамын. Бұл менің баяғыдан бергі құштарлығым. Бұл авиация, бұл суреттер. Сол жақтағы суреттегі бала қолында кішкентай ғана жасыл түстес ұшақты ұстап тұрған. Бұл 2004 жылы жасалған сурет. Бұл бала өте сыйлы. Стоматолог болып жұмыс жасайды. Ол өте жетістікке жеткен деп айтуға болады. Оның керемет әйелі бар, екі баласы бар. Ал мына қыз, ортадағы суретте тұрған ол қыздың есімі Эмма. Ол менің тобымның, авиациялық клубтағы тобымның мүшесі болып табылады. Ол өте атақты қыз. Сонымен қатар ол тікұшақтардың бірнеше модельдерін құрастырып шыққан болатын. Өкінішке орай, көптеген қиындықтарға байланысты, осы коронавирусқа байланысты, бізде осындай халықаралық конкурстарға баруға мүмкіндік жоқ. Алдында оң жақтағы сурет екі бала отырған. Бұлар балалар клубындағы, авиация клубындағы жасалынған сурет, былтыр көктемде түсірілген. Және де олар өздерінің қызығушылығын енді бастап келе жатыр. Және олардың түрлерінен қарап көрсеңіз болады, қаншалықты терең олар осы іс-әрекетке беріліп кеткенін. Бұл менің баяғыдан келе жатқан хоббиім. Бұл сабақ беру немесе мұғалімдік іс-әрекетке ешқандай қатысы жоқ. Себебі авиацияның саласы бұл көптеген еңбекті талап ететін сала. Бұл менің жай ғана хоббиім. Сонымен қатар тағы да бір кейс бар. Бұл сурет бірнеше жыл бұрын жасалынған. Бұл суретте ұшырылып жатқан гидроракетаның ұшырылып жатқан суретін көруге болады. Сіздер YouTube-тан осындай ракеталардың ұшырылуын көре аласыздар, осыған ұқсас видеоларды. Бұл жерде маңызды нәрсе бұл жоба ең басында ғылыми түрде қолданылу керек болған болатын. Бұл жерде не қызық болады? Біз брейнсторминг жасадық, яғни миға шабуыл жасау арқылы біз бұны талқылаған болатынбыз, және бұл гидроракета жақсы идея болады деп біз осы идеямен айналысқан болатынбыз. Бұл гидроракетаны біз ғылыми мұрағатқа алып келген болатынбыз. Мысалға, сабақты жақсы оқитын адам, біз оны басқаша тілде айтамыз, иә, батан деп. Сол адам жеке уақыт өткізгенді қалайды мысалға. Және сол адам өз жалғыз уақыт өткізгенмен де кейде ол басқа адамдардан кері байланыс алғанды қалайды. Өзінің жетістіктерімен бөліскісі келеді. Және ол бөлісу оған мотивация болып табылады. Мына суретте қарасаңыз, жас бала қолында аккумулятор ұстап тұр. Ал енді келесі суретті қарасаңыздар, мен бұл суретті кеше түсірген болатынмын. Және бұл суретте сіздер біздің клубтың мүшелерін көре аласыздар.
Бұл жағдай, бұл қарапайым STEM жоба, бұл балаларда көпір салу деген тапсырма болған, және оны пластиктен салу керек болды. Бұл жерде тапсырма кімнің көпірі жоғарғы деңгейде салмақты көтере алады деген тапсырма болған, және де бұл жерде балалар бір-бірімен жарысқа түсті. Біз бір конкурсқа қатысқан кезде, бір жарысқа қатысқан кезде конкуренция дегеніміз ол өте жақсы нәрсе, себебі балалар жалпы бір-бірімен жарысқа түскенді жақсы көреді. Жарыс деген бұл жақсы нәрсе, бірақ дегенмен де барлық кезде соған ғана сенуге болмайды. Себебі адам конкуренцияға, яғни жарысқа қатты беріліп кетсе, оның кейде жағымсыз әсері де болуы мүмкін балаға деген. Сол үшін де бұл жарыспен, яғни жарыстық жобалармен өте абай болу керек. Мүмкін кейде бір біз қаламаған әсері болуы мүмкін. Балалардың ата-аналары бір-бірімен ұрыс-керіске дейін баруы мүмкін. Бұл енді жақсы нәрсе емес, бірақ дегенмен де абай болу керек. Мында қарасаңыздар, көпірді салуға байланысты жоба болып жатыр. Бұл суреттегі топ женген жоқ, бірақ ең бастысы олардың қатысқаны, олар жарысты, олар конкуренцияға түсті басқалармен. Осы суреттің қысқаша тарихы осында, мен мүмкін өте жылдам болып, жылдам түсіндіріп айтып берге тырысып жатырмын. Келесі слайдта қарасаңыздар, бұл біздің робототехникаға байланысты жасаған жобамыз. Және бұл жоба, бұл қазір Финляндияда таңғы сағат 10. Мен әлі терімді де кеуіп үлгерген жоқпын. Бірнеше минут бұрын біз өте қауырт жұмыс жасаған болатынбыз, себебі осы машинканың жүргеніне байланысты жұмыс жасағанбыз. Барлық мына алдарыңызда көріп тұрған қосымшаларды қосуға, шнурларын қосуға жұмыс жасадық. Және де соңында біз осының барын жұмыс жасайтынын қылып нәтижеге қол жеткіздік. Программа жасау өте адамды қызықтырады, бірақ бұл кейде тым абстракты болуы мүмкін, себебі барлық адам оны түсіне бермейді. Сондықтан сіз белгілі бір ойлау жүйесі бар адам болуыңыз керек. Бірақ сіз физикалық программамен айналыса бастаған кезде, сіз программированиеге, программа жасауға бар жан дүниеңізбен кіріп кеткен кезде, сіз слайдта көріп тұрғандай бір нәрсе болған кезде, сіз физикалық тұрғыдан жұмыс жасай бастайсыз. Сіз физикалық тұрғыдан жұмыс жасай бастаған кезде бір іс-әрекет орын алады. Яғни, мұнда көптеген іс-әрекеттер орын алып жатыр. Сол үшін де бізде бір шнурларды қосуға байланысты бізде проблема болды. Және аккумуляторды қосуға байланысты проблема болды. Бір кезде аккумуляторымыз күйіп кеткенде кез болды, машинкамыз күйіп кеткенде кез болды. Және ол кезде конкурсқа қатыса алмай қалдық. Сол үшін де аккумулятормен жұмыс жасаған кезде өте абай болу керек. Ешқандай да жарақат алып қалмауы керек. Бізде 4 мұғалім болған сыныпта. Және осындай машинаның бізде 10 болды, ары-бері жүреді. Шын мәнінде 3 мұғалім болған. Бірақ 4-теу болу керек негізінде. Бұл көптеген жоспарлауды талап ететін. Машиналармен жұмыс жасаған кезде сіз кез келген проблемаға дайын болу керексіз. Және сол проблеманың шешімі де ол өзінше бір дәм береді сіздің хоббиіңізге, өзінше бір ерекшелігін алып келеді. Мен сіздерге біраз идея берген болатынмын, жалпы сіздерге бір түсінік бердім, біз осында не істеп жатырмыз, қалай жұмыс жасап жатырмыз деген сияқты. Келесі слайд ол бізде доктор Райма. Соңғы 3 слайды дайындай қойсаңыз. Біздің мектебімізде курстар ұсынылады, яғни бізде 9 курс бар, олар онлайн түрде өткізіледі, оларды жұмыстан тыс уақытта өтуге болады, мұндай сабақ беруге байланысты сессиялар бар. Мен енді администрацияға, әкімшілікке кіретін жұмыс керек емеспін, сондықтан да сіздерге жалпылама ақпарат беріп жатырмын. Сонымен қатар бізде тағы да бір слайд бар, онлайн вебинарлар өткіземіз. Олардың бәрі қолжетімді сіздерге, жалпы барлық адамға. Сонымен қатар мен келесі слайдқа көшейін, себебі мен семинарлар жайлы көп ақпаратты білмеймін. Мұнда біраз маңызды тақырыптар бар біздің ойымызша. Бізде көптеген бірлесіп сабақ беру әдісі бар. Біз өзіміздің тәжірибемізді салыстырамыз, біз үйренуге тырысамыз өзіміздің әріптестерімізден. Сонымен қатар біз бір-бірімізден үйренуге тырысамыз, біз жаңа әдістер табуға тырысамыз, жұмысымызды жасаудың жаңа әдістерін табуға тырысамыз.